Барлығыңызға сәлем, сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге мен, Сабинка Милашка. Менің арнама, видеома қош келдіңіздер! Иә, достар, мен қазір жай сөйлеуге тырысып жатырмын, себебі ана жақта бізде Медина отыр уже, ана комнатада. Ол көрініп тұр ма сіздерге? Короче, ойбай, ана жерде Медина отыр. Короче, вот бүгін, достар, мен Мединаны қуантатын боламын, яғни бүгін Мединаның күні болады десем де болады. Короче, мен бүгін 24 сағат Мединаға «иә» деп жауап беретін боламын, яғни кез келген өзінің қалауындағы заттың барлығын алып беремін. Короче, жоқ демеу керек, тек қана «иә, иә» деп көніп жүре беру керек. Қазір енді Мединаға айтып көремін и оның реакциясын давайте бірге көреміз. Қазір осылай киініп алдым, чисто осындай образ болып тұр менде. Енді давайте, әне отыр Медина. Короче, телефон ба, бір нәрсеге қарап жатыр. И ойбай, давайте кеттік енді, барайық. Медина, не істеп жатырсың? Телефон қарап жатырмын. А, бүгін сен үйде боласың ба? Иә, демалыс бүгін. Күшті етіп киініп алыпсың ғой. Иә. Күшті. Короче, Медина, мен саған бір нәрсе айтуым керек. Қандай? Короче, енді сен бұл сәтті көп күткен шығарсың. Бүгін енді, бүгін демалыс. Иә. Екеуміз бірге боламыз и үйде бос жатқанша, давайте мен саған 24 сағат, яғни бір күн бойы «иә» деп айтып шығамын. Қойш. Иә, короче, сен не айтасың, соның барлығын орындаймын ғой мен деген. Қуаныштысың ба? Иә. Ал енді өте қызықты болады деген ойдамын, иә? Иә. Короче, мен бірге видео түсіріп жатырмын, достарға сәлем жолда. Сәлем, достар. Иә, достар, короче, осылай Мединаға айттым, Медина қатты қуанып жатыр. Сен и то әп әдемі болып, мә, қай тұршы. Бүгінгі Мединаның образын қараңыздар, шикарная, осындай очки, Еще шалбар, бантик. Сумка, вау, еще артында бантик, иә, күшті болып тұр, прям белый стиль болып тұр ғой сенде. Иә, менде ақ түс. Короче, достар, солай, бүгін енді мен 24 сағат Мединаға «иә» дейтін боламын, яғни мынаны алып берші, мынаны алып берші, мынаған барайық, мынаны істейік деген сияқты өзінің заттарын айтады. Мен соған, короче, «иә, иә» деп жауап беруім керек қой. Вот солай. Вообще жоқ деуге болмайды ма? Жоқ, мүлдем жоқ деп айтпайсың. Мысалы, сен маған мороженое алып берсең, мен саған «иә, алып беремін» деп айтуым керек. Ей, ну неғып жүр? Өлтір, өлтір, давай, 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 бан бер, бан, бан, бан. Six, дейсің ойды, ойбой. 67 деген. Бердің ба? Ой. Аха, болып кетті ғой. Так, короче, солай, достар, қазір бізде таң атсын, сосын шығатын боламыз, әйтпесе Иә. қараңғыда А мен неудобно. суретім. Ойбай, короче, солай, таң атқасын шығатын боламыз. Оған шейін біз кішкене күтіп, теледидар қарап отыра тұрайық. Либо, Медина, сен оған шейін ойлана бер, что бірінші қай жаққа барамыз, бірінші не істегің келіп тұр. Давай, маған айтасың ма, ойланып болғасын. Аха. Ал, Медина, ойланып болдың ба? Иә. Бірінші сенің маған беретін нәрсең қандай, яғни не істегің келіп тұр? Біріншісі, давайте Хейвен Плазаға барып, киімдер алғым келіп тұр. Сосын Ей, бір бірден айт бірінші, жынды ма? Бірінші, ең бірінші не істегің келіп тұр? Хейвен Плаза ма? Иә. Жарайды, достар, Медина өзінің бірінші қалауын айтты, яғни Хейвен Плазаға барып, киімдер сатып алу, иә? Иә. Жалпы шоппинг тайм. Окей, негізі Медина кете берейін деп тұр ғой, осындай, осындай, осындай деп, бір бірден болу керек. Яғни бірінші соны орындап боласың, уже келесісін айтасың ғой. Бізде әлі таң атқан жоқ, дала қараңғы, сондықтан қазір таң атқасын шығамыз, окей? Иә. Оның үшін так, теледидар қарай тұрайық. Не қараймыз? Достар, короче, біз таң атқанын күтіп, ішіміз пысып кетіп, Мединаны қараңыздар, қолына не ұстап алған, қылыш ұстап алып, мені өлтірейін деп жатыр. Саған да беремін. Ай, өліп қалайын ба мен? Мә, алшы. Ойбай, мен қылышым не болып кетті? Так, енді мені өлтір. Мен жоқ қылыш менде. Достар, бізге бір қыз келіп тұр. Хадижа, Хадижа босс дейді. А, бұл қазақ қызы екен. Қараңыздар, қазақ қызы. Мына жақта біздің көк туымыз тұр. Дала қараңғы, ту тез болса екен. Солай айтамын. Короче, жоқ, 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 ренжіме, кіргізе алмаймыз. Біз өзіміз отыруымыз керек, короче. Ал, достар, бізде, короче, таң атты, енді го, кеттік та. Машина қайда? Қазір машина шығарайын. Иә, короче, біздің машинамызды тез шығарып отыру керек. Мен айдайыншы, мен. Иә, мә. Ей, мынау емес. Басқа қандай? Ту, жоқ, алып тасташы. Екеуміз жақсы көретін машина ше. Анау ма, жасыл? Иә. Мынау ма? Қазір, короче, Осыны қыла береміз ба, не басқа қылмаймыз ба? Отыра берейікші, просто мынау мен үшін удобно сияқты Ей, ма. Не, бензин көп қыл, 55. Жоқ, нормально. О, неге? 55 қыла беремін күні. Короче, кетті, Хевен Плазаға айдаймыз. Хевен Плаза біздің үйімізге жақын, иә. Міне тұр ғой, короче, алдымызда тиіп тұр. Осы жерге машинамызды қоямыз. Осылай қоямыз, короче. Енді кеттік түс. Ал, Мизина, қарап жатсың ба? Иә. Қарасаңшы. Так. Өзіңе ұнаған киімдерді ала бер. Так, күшті киімдер сияқты ғой мұнда, иә, сапалы. Как раз алда жаз келе жатыр, осындай кофта, шортик алып алсаңшы, жеңіл киімдерді. Күшті екен. Енді, достар, ең жалқысы, бұл жерде мен ешнәрсе сатып алмаймын, потому что өзіме сатып алуға болады ғой енді, бірақ енді барлық ақша кетіп қалып тұр. Мен өзіме алсам, Мединаға алсам. Так что бүгін менің күнім емес, Мединаның күні болады. Сол үшін Медина өзі қарап ала берсін, ал мен отыра тұрайын. Аха, мінекейіңіз. Рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыз. Ал, қалай, саған ұнады ма? Иә, қатты ұнады. Күшті, иә, киімдердің ішінде көйлек, шалбар, кофта, бәрі бар ғой. Кайф, күшті таңдағансың. Ал енді келесі ақша, достар, бізде әлі, міне, міне, шашайын ба? Ақша жетеді ғой бізде. Короче, бірінші, ей, қайтып қалдым. Бірінші Мединаның өзінің қалауы орындалды, яғни шоппинг деп айтты, яғни киім алғысы келді, Хевен Плазаны алды. Енді сенің келесі қалауың не? Келесі, так, магазин. Магазин? Ол жаққа барып не істейсің? Күшті, мен ұнаған тамақтарын аламын ғой. Ладно, ладно, достар, кеттік. Как раз мына жерде, жақын жерде, міне тұр, иә, бізде магазин. Жаяу ақ бара салуға болады. Осы продуктовый магазинге кіріп, Мединаның қалаған тағамдарын, вкусняшкаларын алып берейік. Ал, өзіңе нені ұста, корзинканы. Сол жерге саласың. Так. Ойбай. Сей. Не алдың? Айтып отыршы. Так, кекс алдым. Кекс алды. Давайте сосын кола алайық. Кекс, кола алды Медина деген. Сосын Следующий, сосын не? Мороженое. Ой, мороженое, ага. Чипсы. Ойбай. Мороженое, чипсы. Так, сосын пицца. Пицца. Бұл ма? Иә. А шоколад бар? Шоколад. Еще мынандай өзі конфет, шоколадтар алыпты. Так, ладно. Тебе все можно. Ой, әйтеуір шықтым ба, Медина? Барлығын қопарып кете жаздадың ғой. Так, міне, екінші тоже, достар, орындалды. Вкусняшкалар алам деді. Вот, міне, кіріп алды. Енді келесі үшінші. Давайте, тыңдап тұрмын. Үшіншісі, так, үшіншісі ойынға, ана ойын. Ойын? Иә, ана ойыншы. А, игровой, да? Иә. Мына жақта, короче, Медина айтады. Игровой зона деймін. Ал, короче, сондай бар ғой бізде. Иә. Аркада. Көп болды ғой бармағанда. Короче, осы жердегі ойындарға кіріп, ойындар ойнайық дейді. Давайте, мына жақта билеу бар, баскетбол. Мындай, короче, мә, Медина уже бастап кетті, да? Давайте, Медина, кеттік, ал. Ура, төрт, алты, мә, күшті, Медина, молодец. Так, давай, о, сегіз, ура, күшті, Медина, мә, дәл тигізесің ғой. Мына кішкене қозғалғасын істеу қиын болады, да? То есть не уақыт алты, бес, алты, екі, бір, ноль. 12. Ура, достар, Мединада 12, молодец. Мынандайларға отыр. Мә, мен өзім де ойнап кетсем болатын шығар, иә, достар. О, Мә, мен баскетбол салып қой. Қараңыздар, Медина екеумізді. Ну, короче, мен, достар, неге баскетбол ойнап көрейінші. Мен Мединада 12 болды да. Енді мен көрейік қанша болатынын. Мен де лақтырып жатқан жоқпын, бірақ сонда да. 8. Міне, жүріп жатқан жоқ, что-то қатып жатыр. А, болды. Аха, так. О, 24, 26. Давай, давай. Ой. Қозғалып жатқасын кішкене қиын болады екен. Так, короче, достар, менде 34. Менікі 12. Ой, мен ұттым. У. Енді мына жерде билеймін. Так, Медина билегісі келіп тұр екен да. Міне. Давайте биле. Достар, Медина биін қарсы алыңыздар. Ал Медина билеймін дейді, короче. Давай, билеп жатсың ба? Неме шығып тұрған жоқ. Қараңыздаршы, вау, ты чё за красотка? Ойбай, мә, мына жақта билеп жатсың ба? Мына жерде билеймін. Кішкене қатып жатыр маған. Короче, Медина негізі мына жақта тұрып билеп жатыр, бірақ маған мына жақта шығып тұр ма или қалай? Да, болды. Мына жақта тұрып билеу керек еді ғой. Ладно, ладно. Так, достар, короче, төлеп болдым. Мә, біз шығам дегенше даланы қараңыздар. Қараңғы түсіп кетіпті, кеш батып. Так, бұл бізде үшінші сенің қалауың, иә? Иә. Так, дұрыс. Аха, енді төртінші. Төртінші, давайте төртінші мысық. Мысық? Иә, мысық бар ғой. Мысық алып беруім керек пе мен саған? Иә. Ой, достар, күшті да, несін Не біздің лапки онда. Милая такая дейсің да. Иә. Короче, достар, короче, Мединаның төртінші қалауы бұл мысық алу болды. Мынанша емес пе, да? Осы ма еді? Ей, это өзгеріп тастапты ғой. Қазір күтейік. Өзгеріп А, міне. Бізде, короче, достар, короче, міне бізде шықты. Ой, давайте өзіңге ұнаған күшті мысықтарды ал, таңдап қара. Мынаны алайықшы. Қайсысы? О, мынау. Ой, саған мынау қоңыр мысық ұнады ма? Иә. Давайте ал. Қараңыздар, достар, Медина, ой, қайсысы дұрыс? Вау, мына қандай сүйкімді күшті мысық. Тіпті тікен, иә? Иә. Так, атын Мия деп қояйықшы. Давайте. Бұрында, Мия. достар, біздің, короче, Мия деген мысығымыз, біздің, короче, өзіміздің Мия деген мысығымыз бар. Иә. Сұр түсті, қоңыр емес. Но мысықта, мына жақта да мысығымыз болады енді. Тоже Мия болсын. Қараңыздар, кіп кішкентай сары. Кіп кішкентай мысықтар жақсы көремін, емес пе? Короче, осындай, осыларды енді кетіп сатып аламыз. Төлем жасайын, сен бара бер. Так, міне. Ал енді кеттік. О, Мединаның төртінші қалауы орындалды. Енді бесінші қалауы не екен білейік. Давайте Хейм Плазаға кинотеатрға барайықшы. Кинотеатр? Иә. О, давайте кинотеатр болса кинотеатр. Кеттік онда. Біздің, кстати, машинамыз ана жақта қалып қойыпты ғой, ой. Короче, достар, Мединаның бесінші қалауы бұл Heaven Plaza-дағы кинотеатрға бару. Так, қандай киноларда сеанс болып жатыр екен, ана жерде тұр біздің машинамыз. Көрейік. Осы кешке қарата келген жалпы күшті ғой. Так, аха, Саламатсыз саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Қандай киноларға сеанстар болып жатыр, орындар бар ма? Иә. Зверополис мультигі бар. Жоқ, біз Зверополисқа бардық қой, иә? Очень Иә. интересно. Басқа не бар? Моана. Жоқ, Моана тоже бардық. Стич. Жоқ, жоқ. Стич тоже керек емес, оны көріп тастадық. Давайте киноға барайық. Ой, кино енді мындай қорқынышты не хоррор. Хоррор? Давайте онда хоррорлардан бір любой таңдап берсеңіз. Аха, онда жанр хоррор, бірақ кез келген, иә? Иә, иә. Так, онда екі адамға 10 000 теңге болады. 10 000. Жақсы. Сен жаңағы вкусняшкаларың бар ғой, иә, чипсы анау мынау. Как раз соны алдың ғой. Мінекейіңіз, соларды жеп отырайық. Кеттік ал. Кинотеатр, короче, достар, біз хоррор таңдадық. Адамдар, мына адамдар жоқ болады екен, короче. Өзіміз онда кайфпен отырайық. Хоррор ал бізде басталады. Бір жақсы, достар, Мединаның арқасында осылай мен де қыдырып қалып жатырмын. Медина, қайдасың? Кірейін деп жатырмын. Короче, солай. О, Медина қолына попкорн ұстап келе жатыр. Мына жаққа отырса, не болады екен? Ой, күшті, күшті. Давайте, кеттік, бірге отырайық онда. Короче, достар, біз кинотеатрдан шықтық уже. Дала одан сайын қараңғы болып жатыр. Енді, Медина, сенің келесі қалауың не? Жетінші. Мороженое. Мороженое. Андай не бар, короче, иә. Алтыншы неше, алты? Алтыншы ма, жетінші ма, білмеймін. Короче, сондай. Мына жақта, о, қазір кіреміз и уже таңдататын боламын Мединаға. Міне, міне, мороженое деп тұр. Кеттік, давайте кірейік. Ойбай, машина не болып жатыр? Так, вау, мына жақта, достар, қараңыздар, Мединаның келесі қалауы мороженое: шоколад, ванильный, день рождения, жевательная резинка и мятный чип дейді. Короче, қандай ұнайды? Шоколадный. Давайте шоколадный алады екен Медина. Мен онда ванильный алайын. Дәмі кайф екен, кстати. Мінекейіңіз, ал, ас болсын, Медина. Рахмет. Что я? Мгм. Короче, достар, осылай. Енді келесі, Медина, қалауыңды айт. Так, қай жерге барамыз? Келесі үйге барып, бөлмемді безендіру. О, безендіру. Иә. Давайте онда, decoration болсын бізде. Кеттік онда, үйге барайық. Короче, достар, келесі Мединаның қалауы, яғни бұл үйге барып, бөлмесін безендіру да. Давайте онда, кеттік, вместе погуляем деп. Достар, қазір көріп тұрсыздар, міне, Мединаның бөлмесі осындай, ешқандай бір нәрсе жоқ, бір жарық, мына жаққа бір стульчик, гүл, анау мынау деген сияқты дым жоқ. Қазір осының барлығын бір, екі, үш дегенде переход болып шығатын болады. Давайте, кеттік, ал, бір, екі, үш! Вуаля, достар, қараңыздар, міне, Мединаның бөлмесі қандай әдемі болып кетті, иә? Мына Иә. жаққа таныстырып өтейік. Мына жақта күшті свечалар тұр, гүл, мына жақта оның боянатын заттары, көріп тұрсыздар, Сосын айна. киімдері. Иә, міне, киімдері тұр. Мына жақта біз мынағы Мия мысығымыз, оның заттары тоже, айна, кілем. Короче, мына жақтың барлығы жарқырап кетті. И сырты тоже, қараңыздар, жерде Медина деген жазу бар, міне, шариктер осындай. И біз сіздерді де әрқашан ұмытпаймыз. Міне, осылай алтын кнопка, күміс кнопка и осындай Оскар типа бізге берілген. Солай, осылай, короче, бұйырса, осындай күміс кнопка, алтын кнопкаға жету бұйырсын, иә, арнамыз дами берсін. Вот, қараңыздар, Мединаның осылай қалауы толығымен бүгін орындалды, яғни 24 сағат мен Мединаға иә дедім. Қалай, Медина, қуаныштысың ба? Иә, қуаныштымын. Онда сен қуанышты болсаң, достар да қуанышты. Короче, келесі видеода кездескенше енді, достар, аман сау болыңыздар. Біз сіздерді өте қатты жақсы көреміз. Ендеше, пока пока.